Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Талдықорғанның іргесі кеңіп, әлеуметтік нысандар саны арта түспек. Жаңа құрылыс жобалары бүгін облыс әкімінің назарына ұсынылды. Тірі малды шетелге экспорттауға тыйым салынды. Мақсат мал етінің бағасын тұрақтандыру. Шешім шаруаларды аса қуанта қоймады. Надо время это показывать. Қазір бәлінде деп кесіп айту қиын. Алтайға шектеу қойылды. Осы уақытта ішкі нарықтың бағасы қалай болады? Қаншалықты экспортқа жібере аламыз? Бәрін уақыт көрсетеді. 12 команда өзара шеберліктерін сынасты. Талдықорғанда стритболдан ерлер арасында облыстық чемпионат өтті. Қытайдан келген 4 жолаушы ауруханаға жатқызылды. Бүгін бұл туралы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі хабарлады. Елжан Біртановтың хабарлауынша, елімізге Қытайдан келген 23 жолаушының дене қызуы көтерілгені байқалған. Олардың 4-теуі жіті респираторлық вирустық инфекция күдігімен ауруханаға жатқызылыпты. Вирустық инфекциялар арасындағы нақты айырмашылықтар болмағандықтан оларды ЖРВИ күдігімен ауруханаға жатқызамыз. Барлығынан қан сараптамасы алынды. 3 тәулікте егжей-тегжейлі диагностика жүргізіледі. Сәйкес емдом тағайындалады, деді министр. Айта кетейік, бүгінде Қытай Халық Республикасы аумағынан Қазақстанға 25858 адам келіпті. Олардың арасында өз отандастарымыз да бар. Қауіпсіздік үшін барлық жолаушылар туралы ақпарат денсаулық сақтау министрлігіне жолдануда. Ескере кететін жайт, түрлі ақпараттар көздеріндегі мәліметтер бойынша ауруханаға жатқызылғандар саны 6 адамға жеткен. Және бір жаңалық, соңғы 14 күн ішінде Қытай Халық Республикасынан және оған көршілес елдерден келген барлық азаматтар тұрғылықты мекен жайы бойынша емханаға келуі керек және өз дәрігерлеріне тіркеуге тұрып, денсаулығын тексерту қажет. Бүгін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Қытайдан келіп жатқан қазақстандықтарға осындай үндеу жолдады. Бұл өз қауіпсіздіктеріңіз үшін біздің медициналық мамандар бақылау жүргізіп, денсаулығыңыз нашарлаған жағдайда шара қабылдаса, өзіңіз бен отбасыңыздың өзге мүшелеріне төніп тұрған қауіпті сейілтеді, деді ол. Соңғы мәліметтерге сәйкес, қазір Қытай аумағында 1300 қазақстандық бар. Талдықорғанда 8-9 жаңа ықшам аудандарының құрылысы баяу. Сол аумаққа түсетін балабақша мен мектеп жобасын ертерек қарастырып бекіту қажет. Абаттандыруға да баса көңіл бөлінуі тиіс. Бұл бойынша облыс әкімі Амандық Баталов биылғы жобалармен танысу барысында қала әкімдігіне ескерту жасады. Басқосуда биыл жүзеге асатын жоспарлар таныстырылды. Мамандардың ақпарынша, биыл шаһарда құрылысы тоқтап тұрған 9 көп қабатты тұрғын үйдің жұмысы жанданып, қолданысқа берілмек. Қала тұрғындарын баспанамен қамту облыс әкімдігінің басты назарында. Биыл 6-шы және 7-ші шағын ауданында 606 пәтерлі көп қабатты тұрғын үй қолданысқа беріледі. Ал жаңадан салынатын 8-ші ықшам ауданына аумағы 57878 шаршы метр және 9-шы шағын ауданында 136749 шаршы метр тұрғын үйдің құрылысы басталмақ. Мұндан бөлек коттеджді қалашықтағы үйлердің қатары көбейеді. Былтыр көп балалы аналар үшін 55 тұрғын үй коттедж берілді. Тағы 45-нің құрылысы биыл аяқталады. 157 баспана кілтін иелеріне өткіздік. Биыл біз 349 коттедждің құрылысын аяқтауды жоспарлап отырмыз. Олардың қатарында құрылысы аяқталмай тұрған үйлер осының есебінде. Жаңадан бой көтерген коттеджді қалашықпен салынатын шағын аудандардағы тұрғын үйлер талапқа сай болуы тиіс. Осы аумаққа мектеп пен балабақша салынуы шарт. Бұл бойынша 8-ші шағын ауданға 1200 орындық, ал коттеджді қалашыққа 900 балаға арналған мектеп салынбақ. Құрылысы биыл басталады. Аталған жұмыстарды облыс әкімі Амандық Баталов жылдамдатуды тапсырды.
Здесь было светло, как... Жаңа шағын аудандарда мектеп пен балабақшалар, дүкендер, балалар ойын алаңдары мен халық демалатын саябақ, аллея болу керек. Керемет қой, бұл жұмыстарға жеке кәсіпкерлерді тартыңыздар, абаттандыру жұмысына да мән беріңдер. Осы аумаққа заманауи жарықтандыру қажет, диодты шамдар орнату керек. Биыл қала аумағындағы Үйтас және Қызылтас саяжайының көптен бері күрмеу шешілмей жүрген мәселесі оң шешімін таппақ. Жыл соңына дейін ауызсумен толық қамтылады. Мұнан бөлек тұрғындар үшін қауіп төндірген екі көпір құрылысы аяқталып қолданысқа беріледі. Мынандай мост саламыз. Көрдің бе? Міне, осы жылы салып бітіріп береміз. Міне, екі осындай не көпір. Ширина 13,6 метров по проекту. Нет, двухстороннее движение. Вот здесь еще это пешеходная зона есть? Есть. Пешеходная. Пожалуйста. Кішкентай балдар, я. Она мектепке барғанда. Я. Біреу соғып кетпесін. Осының бәрін жасап. И центральный вот этот көшелерін асфальт жасаңдар деп айтқанмын сендерге. В плане есть. Қазір шаһарда студенттер қалашығы салынып жатыр. 288 орындық жатақхана құрылысы қызу жүргізілуде. Аумағының абаттандыру жұмысына баса назар аудару қажет. Облыс әкімі Амандық Баталов жатақхананың сыртқы келбетіне байланысты өзгерістер енгізуді тапсырды. Сонымен қатар, биылғы жобалармен танысу кезінде шаһарда бірінші жартыжылдықта жаңа қоғамдық көліктер келетіні айтылды. Қала әкімі заман талабына сай 2 және 3 есікті 36 автобус келетінін жеткізді. Облыс басшысы өңір орталығының құрылысын қатаң бақылау ұстауды міндеттеді. Жауаптыларға тиісті тапсырмалар жүктеді. Параллельно строить школу. Облыс орталығындағы құрылыстардың барлығын қатар жүргізіңіздер. Мәселен, шағын аудан салып жатсаңыздар, қатармен мектеп, балабақша, сауда үйінің құрылысын бірге жүргізу қажет. Сонда ғана жақсы нәтиже болады. Салынатын тұрғын үйлердің құрылысын басты назарда ұстап, жұмысты жылдамдатыңыздар. Тапсырмаларды орындау үшін қала Талдықорған қаласындағы құрылысы бітпей қалған 9 мекенжайдың барлық жобалау сметалық құжаттамаларын бітіріп, сараптама қорытындысын алып, құрылыс комитетіне өткіздік. Ол жақтан бізге қазір оң баға беріп, қаржыны бекіту үстінде. Қаржы бізге бекітілген замат, біз ашық конкурс жариялап, ол үйлердің құрылысын арғай жалғастыруға дайынбыз. 2020 жылға жоспарланған жобалармен танысу барысында облыстағы білім мекеме құрылысы да айтылды. Биылға өңірде 20 нысан салу көзделген, оның 13-ші мектеп. Облыс басшысының айтуынша, 3 ауысымды мектептер мәселесін толық шешу үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы білім мекемелерін салу қажет. Сондықтан бұл жұмыстарға инвесторларды тартуды тапсырды. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Биыл елімізде 350 мың жанұя жұмыспен қамтылады. Тұрмысы төмен 200 мың отбасына атаулы әлеуметтік көмек берілмек. Халықтың әлеуметтік мәселелерін шешу, әл-ауқатын арттыру жұмыстары бүгін үкімет отырысында талқыланды. Асқар Мамин мемлекет басшысы берген тапсырмалардың орындалуын пысықтады. Алғашқысы, әр өңірлерде штаб жұмысын жүйелендіру, азаматтардың мәртебесін анықтау, есепке алу шараларын әлі де жалғастыру қажет. Сондай-ақ, жергілікті жерлерде бизнесті дамыту, инвесторларды белсенді тартуды да ұдайы жүргізу керек. Премьер-министр ол үшін әр министр, әр облыс басшысы тікелей қол алуға қажеттігін баса айтты. Күн тәртібіндегі тағы бір мәселе 2020-30 жылдарға арналған су ресурстарын басқару бағдарламасы. Бүгінгі күні 7 негізгі бағыт анықталыпты. Елдегі су тапшылығын шешу, жерасты, жерүсті суларын қазіргі деңгейін сақтап қалу, жаңа су қоймаларын салу көзделген. Экология, геология және табиғи ресурстар министрінің мәліметінше, Қазақстанда 26 жаңа гидротехникалық құрылымның қажеттілігі анықталған. Құрметті әріптестер, елбасы мен президент біздің алдымызға елдің су ресурстарын пайдалану және сақтау тиімділігін арттыру міндетін қойып отыр. Осыған орай су ресурстарын басқару бағдарламасы тұжырымдамасы әзірленді. Бұл құжат біздің стратегиялық мақсаттарымызға сәйкес келеді. Жалпы тұжырымдаманы мақұлдаймыз. Экология министрлігінен бағдарламаны сапалы әзірлеуді қамтамасыз ету тапсырамын. Бакалавр Роман Васильевич Склярға жүктелді. Еңбек еленді. Бүгін Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашевқа Қазақстан Республикасы президентінің алғысымен арнайы төсбелгісі табыс етілді. Мерейлі марапат Ләззат Махатұлының Арыс қаласының қалпына келтіруіндегі ерен еңбек үшін берілді. Ол облыс әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен Арыстағы құрылыс жұмыстарына жетекшілік еткен болатын. Құттықтау мәтінде Қасым-Жомарт Тоқаев қиын сәттерде жетісулықтардың алғашқы болып
қол ұшын созғандығын ерекше атап өтіпті. Айта кетейік, тосын апаттан зардап шеккен арыстықтарға жетісулықтар бірнеше көмек керуенін жолдап, артынша 802 үйді қалпына келтіріп, 18 жаңа баспана салып берген. Арыс қаласындағы тұрғын үйлер мен әлеуметтік объектілерді қысқа мерзімде қалпына келтіру ісіне атсалысып, табандылықпен еңбек еттіңіз, ел игілігі үшін қызмет етіп, өзіңізге жүктелген міндеттерді аса жауапкершілікпен атқардыңыз. Патриоттық қоғамдық белсенділігіңіз бен азаматтық ұстанымыңыз үшін сізге алғысымды білдіріп, зор денсаулық қызметіңізге табыс тілеймін. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Хабарымызды мұнар жалғастырамыз. Жазасын өтеп шыққандар мен пробация қызметінде есепте тұрғандарға тегін медициналық қызмет көрсетіледі. Нақтысында есірткімен араққа әуестік және ВИЧ спид ауруына шалдыққан азаматтарға ақсыз медициналық көмек көрсетіледі. Диспансерлік есепке алынады. Бұл туралы қылмыстық жазасын өтеген адамдарға әлеуметтік және өзге де көмекті ұйымдастыру жөніндегі облыстық әкімдікте өткен отырыста айтылды. Жалпы бүгінгі күні қылмыстық атқару жүйесі департаментінде ВИЧ індетін жұқтырған 120 жазасын өтеуші бар. Қазір барлығы толық ем алып жатыр. Жұқпалы ауру жұқтырғандар санын азайту мақсатында биыл спидке қарсы күрес орталығымен бірлесіп, іс-шаралар жоспарлы дайындалып жатыр. Жиын барысында облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов жауаптыларға сотталғандарды тексеретін жылжымалы флюорокөліктерін сатып алуды тапсырды. Бұдан бөлек жиында жазасын өтеушілерді жұмыспен қамту, ал босап шыққандарға зорлық-зомбылық құрбандарына әлеуметтік көмек көрсету сынды мәселелер қаралды. Консультативті кеңесші органдарының жұмысы қорытындыланды. Мәселен, өткен жылы өңірде 700-ге жуық жазасын өтеп шыққандар жұмыспен қамтылған, оның ішінде 528 адам тұрақты жұмысқа орналасыпты. Одан бөлек 79 адам қоғамдық жұмысқа, ал 69-ы кәсіби дайындыққа жіберілген. Кроме этого, дополнение вот мы включим. Атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесе жұмысқа кірісу керек. Сонымен қатар, сіздер айтып отырған түрмелердегі нысандарды коммерциялық қажеттіліктер үшін пайдалануға болады. Менің ойымша, бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын табуы керек. Олар жай ғана тігін машиналармен жабдықталған. Жазасын өтеушілерді жұмыспен қамту басты назарда болсын. Балқаш ауданы биыл ауыл шаруашылығы саласында жалпы құны 25 миллион теңгеден асатаны өнім өндірді. Тиісінше 38,5 мың тонна аққұрыш қамбағаты отылды. Осылайша шаруалар кірісі жылдан жылға еселеніп өсіп келеді дейді аудан әкімі өз есебінде. Ал әлеуметтік салада да атқарылған шаруа аз емес көрінеді. Байтақ жатқан кең даласы Ырысқабай Балқаш өңірі ауыл шаруашылығының алтын қазығы қағылған мекен. 15 ауылдық округті мекендейтін тұрғындардың саны 32 мыңнан асады. Аса көп емес. Десе де биыл ауданда 90 мыңнан аса ірі қара, 27 мыңға жуық жылқы түлігі, 110 мыңнан аса түйе, 100 мыңдай қой мен ешкі қыстап жатыр. 2019 жылы салада құны 25 миллион теңгеден асатын өнім өндірілген. Оның ішінде 310 мыңға жуық ет экспортқа шықты. 8861 гектарға күріш егіліп, 38,5 мың тонна өнім алынған. Оған үлкен үлес қосқандардың бірі Бірлік ауылындағы Бірлік агро серіктестігі. Енді 7500 тонна жинадық. Құрыштың. Міне, мен жерде жазылып тұр, қаншадан алғанымыз, 7400 тонна құрыш алыппыз. Сондай міне, үлкен жетістікке жеттік. Былтырғы жылы 2019 жыл, біз үшін өте жақсы жыл болды. Әлеуметтік салада атқарылған шаруа да аз емес. Атап айтсақ, Құйған ауылдық мәдениет үйіндегі күрделі жөндеу жұмыстары биыл аяқталмақ. Қаншенгел, Сұңқар, Топар, Құйған және Қапшағай, Бақанас, Қаройды құрайтын 50 шақырымнан аса жол орташа жөндеуден өткен. Ал биыл жыл соңына дейін Бақанас бастаған 5 елді мекен тұрғындары көгілдір отынға қосылмақ. Малайсары тау етегінен бері қарай Бақанас ауылына дейін 73 шақырым жерге газ құбырының трубасы толық тартылып, толық пайдалануға қойылды. Бүгінгі таңда Бақанас ауылының ішкі көшелердің сметалық құжаттамалары сараптамадан өтіп жатыр. Өтті. Енді осы ақпан айында конкурс өтіп, соған облыс басшысы Амандық Ғаббасұлының көмегімен 200 миллион теңге первоначальный суммасы бөлініп тұр. Осы жыл аяғына шейін қаржы игерілсе, жыл аяғында Бақанас ауылы уже газ құбырына қосылып, ел тиімді пайдалануға кіріседі. Мынау Ақдала бояулы
Миялы, Бақпақты, Бірлік ауылдарының сметалары, құжаттары дайындалып жатыр. Жыл аяғына дейін дайындалып бітсе, келесі жылдың бюджетіне оны да бес ауылды қосуға жоспарлы түрде жұмыстар жасалып жатыр. Аудан әкімі Ғалым Тоқпейісіп, әр саладағы жеткен жетістіктерді тізбелеп, алдағы жоспарды бағдарлап болған соң, тұрғындар да көкейдегі сауалын қоюға кезек алды. Әуелі ауданға Халық банкінің банкоматы қойылса, заман көшінен қалмасақ деген тілектерін айтты. Оны құзырлы басшы жыл соңына дейін орындауға тырысатынын жеткізді. Ал тағы бір сауал көп жерде күрмеуі шешілмей тұрған қоқыс мәселесі. Бақанас ауыл тұрғындары өздерінің тұрмысы күл қоқыстарын, мына біздің ауылдың шетіндегі каналдың ар жағындағы күл қоқыс төгіп полигонына төгеді. Қазір ол жердің жағдайы өте мүшкіл, аянышты жағдайда. Экологиямызды ластырдық. Неге ол жер қоршалмайды? Бұл проблеманы да аудан әкімі үнемі басты назарда ұстап келеді. Ол өз жауабында шашылған тұрмыстық қалдықтар мәселесі осы жылы толықтай реттеледі деп сендірді. Бұл жылда өте ауыр болып жүрген жағдай рас. Бақанас ауылынан шыға берс, каналдың арғы беті ғой. Алматы облысының Іле ауданының территориясында тұрған мынау күл қоқыстарды өңдеу жауапкершілігі шектеулі серіктестігін ұйымдастырылып, Алатау арқылы сол жерде жұмыс орындары соларменен келісімшарт жасалып жатыр. Ол кісілер келіп бұл жақтан жаңағы переработкіге өңдеп, керекті жағдайларды тасып алып кетуге қазіргі уақытта жоспарлы түрде жұмыс жүріп жатыр. Әкім есебін тыңдаған тұрғындардан көп сауал туындамады. Қайта сөз алған ауыл ақсақалдары ел ағасының өткен жылы тындырған шаруаларына дән риза екендерін жеткізді. Тышқан жылы да тынымсыз еңбектенеді деген үмітпен. Риза болған жерім биылғы жылы Үшжарма деген ауыл бар. Үшжарма деген ауылда балалар жастарды көріп қалаға кетіп қалғанда мектеп жабылатындай жағдай болды. Мектеп жабылса, значит, халық тарайды. Сондықтан бұл кісі сол жерге срочно сол маңайда тұратын азаматтар жинап интернат ашты. Интернат ашып, балалардың санын көбейтіп, 30 адамға жұмыс тауып берді. Мен осыған қатты риза болдым. Сондықтан мен аудан әкіміне атқарған жұмысына қанағаттанарлық деген баға бердім. Бақтарған Бақанас өңірінің әр саладағы өсімі көңіл тоғайтатынын тілге тиек еткен облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров елді ауызбірлікке шақырды. Тынбай тірлік етуге үндеді. Әрі есептік кездесуден шыққан соң өңірдегі ірі бордақылау және сүт өңдеу кешені бар Динара Ранчо жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне бас сұқты. Қуаттылығы 5000 бас ірі қараны бордақылауға мүмкіндігі бар кешен жыл бойы жұмыс істеп келеді. Мұнда тұрған бұқашалар түгел өз сиырларының төлі. Бүгінгі таңда бұл жерде 2800 бас тұр. Оның ішінде ангус, 1000 бастай ангус тұр. 1200 бастай Ақбас пен Герефорд тұр. И 400-300 бастай неден Галштейннен тұр. Бізде асылында өзімізден шыққан, сырттан сатылып алынған емес, тек қана өзіміздің малдардың еркек таналары. Қорадағысы бұл болса, өрісте тағы 8,5 мың бас аналық мал бағылып жатыр дейді шаруашылық жауаптылары. Айтуларынша, асыл тұқымды малдың аталық және аналық бастары да сатылымға шығады. Бұған қоса шаруашылық биыл 1000 гектардан аса алқапқа ақ күріш егіп, 4,5 мың тоннадан аса өнім алған. Оның 300 тоннадайы тұқымға қалдырылса, қалғанын нарыққа шығарамыз деп отыр. Серікжан Бескемпіров мұндағы атқарылған жұмыстарды жоғары бағалап, мемлекеттік қолдау қажет болса, қарап қалмайтынын жеткізді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. 20 қаңтардан бастап шетелге шығатын тірі мал экспортына тыйым салынды. Мақсат жарықтаған ет бағасын тұрақтандыру. Әрі ішкі нарықтағы тапшылықты жойып, мал басының көбеюіне жол ашу. Әйтсе де ауыл шаруашылығы министрлігінің бұл шешіміне қатысты шаруалар пікірі әртүрлі. Құрманжан Қасымжанұлын тыңдалық. Бұл Ұзынағаш ауылындағы Ажар шаруа қожалығы. Қазір қорасында 600 басқа жуық қазақтың ақбас сиыры бар. Балашағаның несібесін осы түліктен тауып отырмыз дейді Мәжит Көлиев. Десе де соңғы жаңалық шаруашылық қожайынын қуанта қоймаған сыңайлы. Ет бағасын төмендету үшін тірі малды шектеудің қажеті шамалы. Оның орнына жанар жағармай мен жем шөпті арзандатуға қандай да қадам жасалса, бағаның тұрақтануына сеп болар еді дейді шаруа. Солярка, жанармай қымбат болып тұр. Құрама жемдер қымбат болып тұр. Елдің айлығы бар, істеген фермаларда істеген адамдардың айлығы бар. Сондықтан соны күшіне жанармайдың субсидиясы аздау болып тұр. Субсидирование деген. Сондықтан еттің бағасы содан ойнайды.
Қорасындағысын ұры мен қарыдан өрістегіні қасқырдан күзетіп, ыстыққа күйіп, суыққа тоңып, табан ет маңдай терімізбен өсірген малымызды әрине өз құнына жеткізе сатқымыз келеді, дейді Мәжит Көлиев. Пікірінше, енді тірі мал шетелге шықпаса, ет сатумен айналысатын арадағы делдалдардың үзеңгі бауы қабатталып, айы оңынан туады. Делдалдар қызығын көретін солар. Олар мәселен бізден 1600 теңгеден етін алса, шетелге кете тұғын баға екі есе көтеріліп кете береді. Бізге одан пайда жоқ. Осыдан кейін өткен жылы жұмыс бастаған Жамбыл ауданындағы Империя Пұт ет комбинатына бас сұғып, жұмысымен танысып көруді жөн көрдік. Мұнда жалпы құны 3 миллиард теңгеге жуық Соңғылгүдегі мал сою құрылғысы орналасқан. Бір мезетте 60 тонна етті тоңазытып сақтай алады. Жылдық қуаттылығы 8000 тонна ет әзірлеуге жеткілікті. Біз мұнда келгенде техникалық жөндеу жұмыстары жүріп жатқандықтан уақытша мал сою жұмысы тоқтап тұр екен. Ал 1000 шаршы метрге жуық аумақты алып жатқан бұл цехтағы құрылғылар түгелдей Иран елінен әкелінген. Мұнда күніне 1000 қой 100 басқа дейін ірі қара союға қауқарлы. Небәрі 7 минут ішінде бір бас ірі қараның етін бөлшектеп, ішек қарнына дейін тазалауға мүмкіндіктері бар. Мұнда сойылған малдың терісі де текке қалмайды, өндірушілерге өткіземіз. Жалпы еш қалдықсыз жұмыс істейміз, дейді комбинат жауаптылары. Ал өткен жылғы сойылған мал мен экспорт көлемі? Мұнда 22 мың бас ұсақ мал сойылды, 260 тонна қой еті Иранға жөнелтілді. Тағы 2300 бас ірі қара сойылып, ішкі нарыққа 500 тонна ет өткіздік. Біздің экспорттық бағытымыз негізі Иран елі мен Қытай нарығы. Комбинат жауаптылары соңғы жаңалықтың бізге қаншалықты шарапаты тиеді, оны алдағы уақыт көрсетеді деп отыр. Десе де анау айтқандай үлкен олжа дәметпейміз. Қалыпты бағада етімізді қабылдап, ешкімнің қақысын жемейміз, деп сендірді. Надо время это показывать. Қазір бәлендей деп кесіп айту қиын. Алтайға шектеу қойылды. Осы уақытта ішкі нарықтың бағасы қалай болады? Қаншалықты экспортқа жібере аламыз? Бәрін уақыт көрсетеді. Фермерлер де пайда табуы керек. Ол да біздің назарда. Негізі біз бұл шектеуде үлкен мүмкіндік деп санаймыз. Жұмысымыз қалыпты жүре береді. Еттей де өңдеп те сатамыз. Бастысы ешкім зиян шекпеуі тиіс. Өткен 2019 жылы Жетісу жерінен шетелге 7700 тонна ет экспортталған. Оның ішінде ірі қара етінің үлесі 2761 тонна болса, қалғаны ұсақ малға тиесілі. Ал тірідей жөнелтілген төрт түліктің саны... Ал тірідей, кеткенін алдын айтатын болсақ, тірідей ірі қарадан 2400 бас кетті. Қойдан 2248 бас кетті, 150 жылқы кетті. Негізінде бұлар Өзбекстанға кетті. Ірі қара мал Өзбекстанға кетті, Қырғызстанға кетті. Қой Өзбекстанға, Тәжікстанға, Иранға. Мал экспортының артуы еліміздегі ет өңдеуші кәсіпорындардың қуатын кемітеді. Өткен жылы 156 мың бас ірі қара, 264 мың бас ұсақ мал шетел асыпты. Оның жартысы аналық бас. Тиісінше өзіміз шетелден әзер әкеліп жатқан асыл тұқымды түліктер қорамызда көп аялдамай-ақ шетке кетіп жатыр. Бұл елдегі мал басының азаюына алғы шарт жасайды. Сондықтан да министрлік жасаған тыйым орынды, дейді сала мамандары. Біз тірдей аналық бастарды өткізуге қарсы болдық. Аналық бас дегеніміз ол біздің мал басын көбейтудің негізгі құралы. Өзімізде аналық басын бәрін өткізу, өзімізде жаңағы төл алынбайды, төл алынбағасын бізде ет те болмайды, сүт те болмайды, малдың басы көбеймейді. Халықтың саны жылдан жылға өсіп отыр. Қазір облыста 2 миллионнан аса халық тұрғын бар. Тоқетері тірі малды экспорттауға тиімді қолдаушылар да, тиімсіз деп танушылар да бар. Жаңа ұйғарымның тиімді тиімсіздігін алдағы уақыт көрсете жатар. Әзірге саладағылар үшін басты мақсат бар малды қыстан қоңды шығару, аман төлдету. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда стритболдан ерлер арасында Алматы облысының чемпионаты өтті. Оған Жетісу өңірінің аудан қалаларынан 12 команда келіп қатысты. Барлығы жарысқа тыңғылықты дайындалып келген. Өйткені үздік шыққандар облыс құрамасына алынып, ел біріншілігіне қатысады.
Стритбол баскетбол ойынның бір түрі. Команда құрамында әдеттегідей 6 адам емес 3 спортшы ойнайды. Сонымен қатар қарсылас ұжымдар бір шеңберге доп салып үздікті анықтайды. Сонда өткен ғасырдың 60-шы жылдарында ақш елінде пайда болған стритбол қазіргі күні әлемге кеңінен тараған. Тіпті олимпиада ойындары тізіміне кірді. Қазақстандық жастар арасында үлкен қызығушылыққа ие. Биыл бұл спорт түрінен 3-ші рет Алматы облысының чемпионаты ұйымдастырылды. Своя определенная культура. Облыста баскетбол мен стритбол ойыны жылдан жылға дамып келеді. Оны өңірлік чемпионат пен турнирлердің тартысты деңгейде өтуіне аңғару қиын емес. Биыл біз ерлер мен ардагерлер бойынша облыс құрамасын жасақтап, ел біріншілігінде жүлделі орын алуды жоспарлап отырмыз. Жарысқа келген 12 команда өзара 2 топқа бөлінген. Ешқайсысы алаңда аянып қалған жоқ. Командалық үйлесімді ойын көрсетуге тырысты. Кейбірі жеке шеберлігін ортаға салды. Жастар өсіп келатыр. 2004 жылғы жас балалар кеп, табанымыздан басып, Алматы облысының командасын жоғары өрлеуге көмектесіп, ойынға қатысып атыр. Алматы облысының чемпионаты өте жақсы деңгейде. Ересектер арасында қыздар командасы баскетболдан Қазақстан чемпионатында бірінші орын алды. Бұл жарыста Қарасай ауданы облыс чемпионы атанды. Күміс жүлде Талдықорған қаласының құрамасына тиді. Үздік үштікті ескелділік жігіттер түйіндеді. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.